Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Ғылыми зерттеу жұмысының теориясы мен әдістемесі пәнінен дәріс. Бірінші дәріс. Ғылыми зерттеу жұмысының теориялық негіздері. Дәрістің жоспары: ғылыми зерттеу негіздері, ғылым оқу пәні, оның педагогика ғылымдарының жүйесіндегі орны. Екінші, педагогика ғылымының зерттеу объектісі. Үшінші, ғылыми зерттеу негіздерінің мақсат міндеті. Дәрісті бастайтын болсақ, жалпы ғылыми зерттеу дегеніміз не? Ғылыми зерттеу дегеніміз танымдық процесс, оның өзінің логикасы мен құрылысы бар іс қызмет. Проблеманы анықтау, тақырыпты белгілеу, мақсат, міндеті, объектісі, пәні, болжамы, және тағы да басқа әдістерін, қорытындысын көрсетеді. Педагогиканың методологиялық негізгі жалпы азаматтық құндылықтар жөніндегі ілім болып табылады. Және олар төрт теорияға бөлінеді: диалектикалық теория, таным теориясы, этика мен эстетика, психология мен физиологияға және тағы да басқа ғылымдарға арқа сүйейді. Методология дегеніміз кез келген ғылымда қолданылатын зерттеу тәсілдерінің жүйесі. Дүниені ғылыми тану мен түрлендіру әдістері жөніндегі ілім болып табылады. Ғылыми педагогикалық зерттеулердің үш деңгейі сараланады: эмпирикалық, теориялық, әдістемелік деңгей. Теория ойлауда объективтік, табиғи және әлеуметтік шындықты жүйелі және логикалық бірізді қайта жаңғырту. Теорияда объективтік шындықтың логикасы ұғымдар жүйесінің қатаң бірізділігімен туындайды. Таным объективтік шындықты адамның ойында бейнелейтін және қайта жаңғыртатын қоғамдық іс-әрекет барысы болып табылады. Таным теориясы бұл шындықты танудың мүмкіндігі, мақсаттары, жолдары және құралдары жөніндегі философиялық ілім. Таным теориясы таным деген не, оның негізгі түрлері қандай, білмеудің білуге, үстірт білімнен терең білімге көшірудің заңдылықтары қандай, мұның белгілері не, бұған қандай жолдармен және қандай әдістермен қол жеткіземіз? Осындай сұрақтарға жауап беруде бұл таным теориясын ашып қарастыруымыз қажет. Таным теориясы екі деңгейді қамтиды: сезімдік және рационалдық. Сезімдік тану дегеніміз адамды қоршаған ортамен тікелей байланысты қамтамасыз етеді. Оның элементтері түйсік, қабылдау, елес, қиялдау. Ал рационалдық таным дегеніміз сезімді толықтырады, процестің мәнін түсінуге ықпал жасайды, даму заңдылықтарын ашады. Новиковтың пікірінше, ғылыми педагогикалық индустриалдық кез келген ғылым сияқты адамның кәсіби қызметінің бір саласы болып табылады. Ғылымның бір ерекшелігі, егер адам қызметінің басқа салаларында ғылымнан алынған білім пайдаланатын болса, ал ғылымда ғылыми білім алудың өзі басты мақсат болып табылады. Жалпы ғылымның әр түрлі түрлерін сол бір тақырыпты алып оны ашып қарау үшін бірінші міндетті түрде оның көкейкестілігі, мақсаты, міндеті, болжамы, пәні барлығы да анықталып, сол арқылы белгілі бір тақырыпты ғылыми тұрғыда жан жақты зерттейміз. Оны эксперименттік тұрғыда оның қорытындысын шығару үшін нақты, жаңағы айтқандай, эмпирикалық әр түрлі тұрғыда жұмыстарын барлығын анықтап, ең соңында қорытындысын шығарамыз. Оның барлығы ғылыми жұмыстардың ең басты талаптары болып табылады. Жақсы, сау болыңыздар!